Енді өлең деген жалпы айтып атады ғой. Өлең деген тумайды жайшылықта деп. Әр өлең дүниеге әртүрлі жағдайда келіп жатады. Енді мына өлең тарихы енді оқырмандар үшін шамалы қызықты болар деп ойлаймын. Ол кезде Қазалыда, ауылда, өзімнің туған ауылымда мұғалім болып жүрген кезім, үйленбеген бойдақ кезім. Бір енді өлеңде де көбірек жазып жүрген кезім сол кезде. Махаббат тақырыбында. Сол енді ауыл аймаққа, ауданға атым менен шығып жатқан кезде сазгер әйгілі танымал Батырхан Нұрымбетов деген ағамыз звондады. Абит осындай бір ән керек болып тұр маған, сөз. Сенің өлеңдеріңді мен көріп жүрмін, бақылап жүрмін. Осы әннің сөзін сен жазсаң деп. Арман қыз деген ән жазып, соны жаңағы үйінде ямақысы бар, сонымен ойнап, телефонға басып маған жіберіпті. Енді тойға арналған жеңіл ән. Енді оны қандай болады, мәтіні қалай болады деп едім, ол кісі айтты, сен тойға барасың деді. Тойға барасың да ең ішінде ерекше бір әдемі көйлек киген бір қызды көресің. Сол қызға ғашық боласың дейді. Мен образға түсіріп жатыр да енді сондай қылып, соған жазуым керек дейді. Мен дәл сол кезде бір құдаларымыз баласы үйленіп, сол тойына бара жатқанда Қазалыда Ақниет деген тойханаға. Міне осы кезде тойға бара жатырмын дедім. Онда қыз ізде созақтан бір әдемі қызды көрді, соған ғашық болып ойша соған өлең жаз деді. Сол дегенде біз отырған столда бір әдеміше келген енді ажарлы бір қыз отыр екен. Сол Бәкең айтқан қызы осы болды ғой деп ішімден ойлап қоямын. Жаңағы кісінің ән ішінен ыңылдап қоямын, енді қалай болады деп. Содан енді ол қызбен я танысқан жоқпын, я сөйлескен жоқпыз. Енді ол да маған қарап отырған сияқты, өзім ойымша. Менде де қайта-қайта қарай беруге қымсынамын. Есікті алдында тұрсам бір кезде тойдың орта шенінде қыз шығып кетіп бара жатыр екен, жаңағы қыз. Мені көріп қалды да қасыма келіп, аға жақсы, мен қайтып баратым деді да. Мен я дедім, аузыма сөз түскен жоқ, такси тоқтатты да кете берді. Соны ойлап қоямын, мен басқа енді менің орнымда бір жылпостау бір қызға бір епсектілеу жігіт болса бір шығарып салар ма еді деп ойландым да, сол жаңағы образға түсем деп жүріп уақытша сол образдан біраз уақытқа дейін шыға алмай қалған кезім болған. Сол кезде Арман қыз деп Бәкеңе әннің сөзін жазып бердім. Оның қазір менде ол әннің сөзі жоқ. Арман қыз екі деп жаңа өзімнің әннің рамкасынан шығып жазған бір өлеңім бар еді. Соны оқып берейін. Сен қарсы алдымда отырдың, қиығым өзіңде тамшы үміт. Мен қарсы алдыңда отырдым, иығым төзімге жаншылып. Соншалық емесем сыйладам, құлықсыз келгенем еріне. Өзіңді көруді сыйлаған қуандым, тойға келгеніме. Жайғасқан махаббат төріне, айғасқан ғашықтар білегін, тойына шақырған сені де жастарға шын бақыт тіледім. Дидарың ақтың да әппаға, жанарың мөлдіреп тұрғаны, жолауға жүрегім батпады, қалмаптау жастықтың жұрнаға. Қоштасып тек қана менімен, қайтқанда аяңдап бір өзің, жігіттің сеніштей телеген сөктің бе батылсыз мінезін. Өмірден кеткендей тағы мән, тойхана қалғандай құлазып, несіне шаттанып шадыман есіре билейді мына жұрт. Жетелеп қайтарды нұрсұлбаң, тәрк еттім қалғанын тойдың да. Тылсым бар кеудемде, дүрсіл бар, өзіңе ынтық қып қойдың да. Кеудеме бір сезім гүлдектің, дегенем үмітім жалғанса. Бұл сезім боларын білмеппін, телефон нөміріңді алғанша.